Кез келген адам 11 бітіргенде мектептен 3 нәрсе алып шығады. Ол білім, достар және сынымен түскен винетка. Осының ішіндегі ең маңыздысы винетка. Себебі мектепте алған білімің университетте керек болмай қалады. Достарыңмен оқу бітіргеннен кейін араласпай кетуі мүмкін. Ал винеткаң сенімен өмір бақи бірге. Оның үстіне фотода әдемі шықсаң. Мен біремін, сендер көпсіндер. Мен бәріңе жетем. Аха. Бір жаманы менің анам да соны қалады. Жәнібек, қара саған әдемі футбол қалдым. Осын арға винеткаға кесен болады. Түсі де әдеме, суретін қара. Күшті е? Маған жетіспеген осы еді. Мына футболка мен фотоға түскенше мектепке жалаң аш барғаным артық. О, қалайсың, Жәнік? Футболкаң әдемі екен. Рахмет. Бірақ маман, неге мен Санжардан қалған киімдерді киюім керек? Маған неге новый киім апермейсіздер? Мен винеткаға рубашкамен түскім келетін шығар. Менің кез келген осындай сұрағыма анамның тек бір ғана жауабы болады. Себебі сен үлкенсің, сенің ақылың бар ғой. Сен үйдің үлкенсің, оның үстіне ақылың бар. Айттым ғой. Ақша да қалмады. Санжарға туфли апердім, Айзереге көйлек апердім. Олар да ертең мектепте 2 күннен кейін ба винеткаға түсеміз дейді. О, Жәнібек. Әдемі жарасы деген екен. Менің әкемнің ойынша, кез келген жыртығы жоқ киім ол жақсы киім. Себебі ол балалық шағында бүтін киімді тек үлкен ағасының үстінде ғана көрген. Бірақ үстіме басқа нәрсе кисем бола ма? Болады, тек қана ақша қалмаса болды. Санжардың кез келген киімін таңдасаңшы, соны жуып бітік деп беремін. Мен өзіме киім алдыртудың бір амалын білемін. Бірақ ол үшін тек сәл ғана анамның намысына тию керек. Жарет, әйтеуір мектепке ертең осында кеп барғаннан кейін мектептегілер, мына бала ауылдан көшіп кетті, жағдай төмен отбасынан екен деген әңгімелер кетпесе. Кім айтады? Ешкім айтпайды, бірақ енді айтып жатса деген ғой. Ешкім айтпай дейтін, менің күйеуім екі жерде жұмыс істейді, ертең сабақ біте салысымен келші, мен саған барып базардан киім алып беремін. Ә, жаңағын ақша жоқ дедің ғой сенен? Табамыз бала үшін. Біздің жағдайымыз жоқ деп ойламау керек ешкім. Ел жұрттың ойы мен пікіріне рахмет. Солар болмаса мен мына фотоға футболкамен түсіремін. Қыздар өскенде ұлдарды сындырса, ал кішкентай кездерінде сол ұлдардың ойыншықтарын сындырады. Сен ба менің ойыншығым сындырыпты саған? Жоқ, ол өзі құлап қалды. Өзі құлап шашылып сынып қалмайтын шығар. Мен бөлмемнен істеп жүрсің. Мен қуыршағымды сенің машинаңа отырғызайын дедім. Мына қуыршағым мына машинаға қалай сияды? Санжар, бұл жай ғана ойыншық қой. Кешірім сұра. Сұрамайын. Не болды соншама бір жаман машина үшін бұлдан? Жарайды. Негізінде Санжар көп сөйлемейтін, момын бала. Бірақ үндемегеннен үйдей бәле шығады деген бар. Шынымен де дипломның керегі жоқ па? Сонда мен күніне 20 мың теңге таба аламын ба сіздердің жұмыстарыңыздан? А, сіздердің тауарларыңызды 50 мың теңгеге сатып алуым керек, е? Аха. Жақсы, жақсы, сауалыңызды қарастырып көрейін. Сау болыңыз, аға, жақсы. Не? Кімнен сөйлесің? Бизнес серіктестеріммен. Қайтадан бизнеспен айналыстың ба не? Ой, бизнестің оңай тұр, Талғат. Үйде отырып, олардың тауарларын сатасың,
ең оңай бизнестің түрі. Үйдегі бизнес қой? Екеміз келістік қой, бұдан бұлай үйде отырып бизнес ашпайсың деп. Әкем анамның үйде бизнес ашуына әр қашанда қарсы олар. Да? Я конфет сатып жатырмын. А, бағасы 600-де. Базарда 450-ден болса, соңынан барып ал. Алмайтын болсаң басты қатырма. Екеміз кеспеп дедік еді. Үйде отырып бизнес ашпайсың деді. Сен сонда маған сенбей тұрсың ба? Сенем ғой жаным ол. Бірақ енді ақша табудың басқа жолдары бар. Мен ақша табудың екі ақ жолын білем. Ол сенің жалақың, сосын ломбард. Ал менде вообще алтында қалған жоқ ломбард күткізетін. Ломбард біздің отбасымыздың ең жақын досы еді. Қысылған уақытта қасымыздан табылады. Сахинан ломбард күткіз, бірақ бизнес ашпай қойшы. Әкеме ең бастысы анамды бизнеске жолатпау. Санжар Айзереден өшін алғысы кеп жүрді. Сен мен бөлмемде не істеп жүрсің? Ал енді кешім сұрайсың ба? Жоқ, онда ештеңе. Негізінде Санжардың онда ештеңе дегені ол әлі ештеңенің болмағанын білдіреді. Қалайсың, Жәнібек? Шашыңа не болған? Мен винеткаға үйістіп түсім. Керек емес сияқты. Қалай керек емес? Дұрыстап қарасаш шашыма? Юсуф Мероғылынан айнымай қалдым ба? Жоқ, шашына артқа қайырбаға несеннен айнымай қалдым. Негізі винеткаға ешқандай бір жасандылықсыз түсу керек. Онда шашымда қырына қарай қайырып, тәуекел мүслим болмайын ба? Во, тәуекел мүслим бол. Сол кезде саған барлық қыздар сынады. Ал сен қайтып ерекшеленіп суретке түсірдің ба? Білмеймін, бүгін сабақтан кейін анаммен бірге киім алуға барам. Ал қандай киім киетінін шештің бе? Жоқ әлі. Ең бастысы анам сатып алып берген футболканы кимесем болды. Прическан әдемі екен, басын сиыр жалап алған ба? Біз бүгін базардан барып Жәнібекке әдемі жейде алдық. Иә, 12 мыңға көйлек алдым. 12 мыңға? Дейін саумек не, алтын ба? Кемес? 12 мыңға мен бастың неге киініп алатын едім? Сонда енді қойшы, ең басы ақша таптық қой. Айтпақшы, Айзере, сенің ертеңгі фотоға түсетін киімдеріңді реттейін десем, туфлиіңнің бір сыңары жоқ қайда? Не дейсіз? Туфлиіңнің бір сыңары қайда? Ақшаға келген дүние жоғалтпасыңдаршы жаным? Мен жоғалтқан жоқпын. Оны Санжар бір жаққа тығып тастады. Мам, пап, бұл мен емес. Санжардың осы сөзі оны көп жерде құтқарады. Санжар, не істегенсің? Мен әппәк бабаймын. Құршы бар. Не мұнамының бәрі? Бұл мен емес. Жәнбек. Санжар, не қылады оны жоғалтып? Осы сәтте Айзере не айтарын білмей қалды. Себебі, егер ол шындықты айтса, онда ол Санжардың сынған ойыншығы туралы да айту керек болады. Мен қайда білейін? Білмесең, бәле шаппағаңа. Тап туфлиіңді. Thank you.